Масақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Елбасы Астана қаласын одан әрі дамыту және құрылыс жүргізу жоспармен танысты. Нұрсұлтан Назарбаев елорда тұрғындарының тұрмысы үшін жайлы жағдай жасаудың әлеуметтік маңызы жоғары екеніне тоқталып, қала құрылысында кешенді әдіс қолданудың қажеттігін атап өтті. Қала халқын қолжетімді әлеуметтік нысандармен, соның ішінде білім беру және денсаулық сақтау мекемелерімен қамтамасыз етудің маңыздылығын айтты. Сонымен қатар елбасы шаһарды көгалдандыру, қалада көлік қатынасын оңтайландыруға мүмкіндік беретін автотұрақтар мен жол айрықтар салу мәселелеріне назар аударды. Астана әкімі Бақыт Сұлтанов мемлекет басшысына елордада әлеуметтік, коммерциялық, әкімшілік және тұрғын үй нысандарын салудың жоспарлары туралы мәлімдеп, қала инфрақұрылымын дамытудың перспективалары жөнінде баяндады. Қала басшылығының ақпаратына сәйкес, жыл басынан бері елордада 1,7 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Және 2018 жылдың соңына дейін тағы да 2,3 миллион шаршы метр тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Надо идти по пути уплотнения. Так делают во всем мире. Не раздувать город на длинные километры, что бывает, мы тоже знаем, по берегу реки, и все, в длину несколько километров в город. Растягиваются коммуникации, тратятся деньги, и отопление, канализация, вода, электричество, все дорожает. Правильно? У нас много внутри города неиспользованных земель. У нас в сейсмике все нормально, это выгодно для города, и это для жителей тоже. Жители тоже жмутся жить в городе, в центре, где есть все услуги, школа, больницы, культура, спорт. И вот отсюда надо все равно ехать. И вы этим самым создаете разные потоки и упражняете еще больше трафик внутри города. Вот это учитывает. Потом в условиях Астаны мы строим город, человек, природа, зелень. Железобетон, это понятно, везде. Сразу закладывают землю. Вот застройщику, который берется за район, сразу закладывают озеленение. Ну, смотри, стоят дома, вокруг ничего нет. Ничего нет. И в-третьих, медицинское обслуживание школы должно быть в 10 минутах ходьбы и стоянки автомобилей. А проблема в городе со стоянками везде. Застройщик должен закладывать какие подземные, надземные, многоэтажные. И сразу в застройках районах обеспечить расчет проезда автомашин. Как будут проезжать? И где будут развязки? Что будет с трафиком? Комплексно смотрите. Социальные услуги, транспорт, коммуникации и озеленение, экология. Давайте так и будем. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Вьетнам Социалистік Республикасы ұлттық жиналысының төрайымы Нгуен Тхи Ким Нганға көңіл айту жеделхатын жолдады. Мемлекет басшысы Вьетнам Социалистік Республикасының президенті Чан Дай Куангтың қайтыс болу туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдаған. Осы қайғылы сәтте орын толмас қазаға ортақтаса отырып, сізге марқұмның отбасына және туған туыстарына Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан көңіл айтамын. Чан Дай Куанг бар ғұмырын Вьетнамның дамуы мен өркендеуіне халықаралық аренадағы беделін арттыруға арнады. Ол елдеріміз арасындағы достық және серіктестік қарым-қатынастарды нығайтуға зор үлес қосқан көрнекті қайраткер ретінде қазақстандықтардың есінде қалады делінген жеделхатта. Кеше Вьетнам президенті Чан Дай Куанг сирек кездесетін вирустық аурудан 61 жасында қайтыс болды. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау басқармасының өкілдері хабарлады. Дерек бойынша мемлекет басшысы өткен жылдың шілде айында ауруға шалдыққан. Осы уақытқа дейін өз елінде, сондай-ақ Жапонияда емделген, бірақ дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Чан Дай Куанг еңбек жолын тәртіп сақшысы қызметінен бастаған. Кейін қоғамдық қауіпсіздік министрлігінде жұмыс істеп, осы ведомствоның басшысы лауазымына дейін жоғарылайды. Ал мемлекет басшысы болып 2 жыл бұрын сайланған. Канаданың оңтүстік шығысында торнадо ойран салып 30 адам жарақат алды, 150 мың үй жарықсыз қалған. Ресми дерекке сүйенсек, сұрапыл дауыл Оттава және Гатина қалаларының арасынан өткен, ал екпіні сағатына 200 шақырымға дейін жетті. Канада премьер-министрі Джастин Трюдоның айтуынша, билік апатты аймаққа мамандарды аттандырған және ол тұрғындарды жедел қызметтің нұсқауларына құлақ асып сақ болуға шақырды.
Джуниор Евровижн 2018 халықаралық байқауында еліміздің намысын 12 жастағы Данэля Тулешева қорғайды. Ұлттық іріктеу байқауында көрермендер мен қазылар алқасының жоғары бағасына ие болған жас әнші 10 қатысушының ішінен үздік деп танылды. Алматыда өткен өнер додасының финалы жөнінде тілшіміз Гүлжан Көленқызының бейнематериалында. Хабар агенттігінің бастамасымен елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылған жобаға дайындық тыңғылықты жүрді. Оған бүгінгі қорытынды концерт дәлел. Жоғары техникалық деңгейде жарақталған сахна, кәсіби би қойылымдары шоу-концерттің ажарын аша түскен. У нас хорошая сцена. 250 шаршы метрлік мұз айдынын тұтастай сахна жасадық. 300-ден астам жарық қойылды. 20 бейне камера жұмыс істеп тұр. Бұл еліміздің тарихындағы елеулі оқиға. Халықаралық балалар Евровидениесінде біздің отандасымыз өнер көрсетеді. Осындай ауқымды шоуды ұйымдастырған хабар агенттігі екенін айтқым келеді. Болар баланың бетін қақпа, белін бу, үміткерлердің қолдаушылары тек осы ұстанымда. Көздерінен қуаныш пен үміт ұшқындаған балалар сахнаға шығар сәтті тағатсыздана күтті. Анам мен әкем маған әрдайым, мен біз саған сенеміз, сен жеңуің керек деген сөздер айтады. Мен бұл әнді 3 ай бұрын алдым, запис жазған жоқпыз, 3 ай бойы қатты дайындадық, күнде репетиция болып, бұл ән өте оңай емес, өте қиын деуге болады. Табиғи талантынан бөлек, сахнаның барлық талабын менгерген талантты бүлдіршіндер гала-концертте бұрын еш жерде орындалмаған авторлық әндерін шырқады. Айта кету керек, байқауға қатысуға 200-дей өтініш түскен. Қазылар алқасына ақтықсында өнер көрсететін 100-ден жүйрік таңдау оңай болмаған анық. Хабар телеарнасынан тікелей эфирде көрсетілген ұлттық іріктеу байқауда жеңімпазды анықтауға көрермендер де атсалысты. Олар қатысушының номеріне хат жіберу арқылы өз таңдауын жасады. Ал қазақ өнерінің жарқын тұлғасы Роза Рымбаева бастаған қазылар алқасы балалардың өнерін кәсіби тұрғыда бағалады. Айта кетейік, балалар Евровидение халықаралық байқауы 2003 жылдан бері өткізіліп келеді. Беделді байқауға Қазақстан биыл бірінші рет қатысқалы отыр. Біз керемет шоудың куәсі болдық. Тағы да айтқым келеді. Халықаралық байқау ережесі бойынша оған Еуропалық хабар тарату ұйымына мүше елдердің өкілі ғана қатысуға құқылы. Айта кетей, хабар агенттігі аталған одаққа мүше еліміздегі жалғыз арна. Беделді байқаудың сахнасында қазақ тілінде ән шырқалса, бұл бәріміздің ортақ жеңісіміз. Сонымен 12 жастағы Данэля Тулешова гала-концертте «Өзіңе сен» әнін орындап, көрерменнің де қазылар алқасының да жоғары бағасына ие болды. Енді қазақ елі Минскте Данэляға жанкүйер болмақ. Гүлжан Көленқызы, Аршын Кемелжан, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы. Джуниор Евровижн 2018 байқауының республикалық іріктеу финалына қатысты баспасөз мәслихатынан кейін Данэля Тулешова өз әсерімен бөлісті. Жас әнші қолдау көрсеткен көпшілікке алғысын білдірді. Ол өзіне сеніп, күн-түн талмай дайындалғанын айтады. Данэля Тулешова сөйтіп іріктеу кезеңіне жолдама алған 10 әншінің ішінен озып шықты. Байқауда өзге қатысушылар да шеберлік көрсете білді. Дегенмен қазылар алқасы мен көрермендердің шешімі бойынша ақтық сында топ жарды. Сөйтіп жас әнші енді Минскте өтетін халықаралық байқауда қазақ елінің намысын қорғамақ. Өзге тақырыптармен жалғастырамыз. Батыс қазақстандық диқандар дәнді дақылдарды орып бітті. Алайда астықты алқаптың өнімділігі биыл көптің көңілінен шықпай отыр. Қуаңшылыққа байланысты 40 мың гектарда егін есептен алынған. Ал қамбаға құйылған бидайдың мөлшері өткен жылғыдан 2 есе аз. Есесіне шаруалар картоп пен көкөністен мол өнім алудан үмітті. Дәл қазір картоптың жартысынан көбі жиналды. Күзгі жиын терім жайлы осы өңірдегі әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Анатолий Канның көгөніс еккеніне 10 жылға жуықтаған. Алғашында Атырау облысында бияз салса, кейін жері құнарлы Орал өңіріне бір жылға тұрақтапты. Тамшылата суару тәсілін қолданып, агротехникалық шараларды сақтау нәтижесінде жылда мол өнімге қол жеткізіп келеді. Биылда әр гектардан 80 тонна бияз жинаған. Бұл Батыс Қазақстан үшін рекордтық көрсеткіш. Мы посеяли 60 гектаров лука. 60 гектарға пияз ектік. Былтыр 65 тоннадан келсе, биыл әр гектардан 80 тоннадан жинап жатырмыз. Уақытылы егіп, түрлі зиянкестерге қарсы күрес жүргіздік. Бұл ретте мемлекет қолдауының орны ерекше. Жаңа техникаға, минералды тыңайтқыштар мен гербицидтерге субсидия алдық. Биыл өңірде 5000 гектарға көкөніс пен бақша егілсе, 4300 гектарға картоп отырғызылды. Екінші нанға баланатын азықты жинау жұмыстары қазір бел ортада науды. Бұрын арнайы жер қазғыш техникалар жүріп өткен соң, жүздеген бәлкі мыңдаған жұмысшылар жабылды.
абала жүріп, жердің бетіне жартылай көміліп жатқан картоптарды шелекке, одан соң қаптап контейнерге жеткізетін. Ал қазір ондай көріністерді егіс алқаптарынан кездестіре алмайсыз. Бүгінде картоп жинау жұмыстарын мынандай техникалар бір өзі атқарады. Зеленов ауданындағы Август шаруа қожалығы алдыңғы қатарлы шаруашылықтардың бірі. 300 гектар алқаптың әр гектарынан 200 центнерден өнім жинауда. Шаруалар маусым айындағы салқындықпен артынша күннің күрт ысуы картоптың шығымына кері әсер еткенін айтады. 300 гектар в этом году посадили. Жиын терімді енді екі аптада аяқтауды көздеп отырмыз. Былтыр 300 центнерден өнім алып едік. Бұл гектарына 200 центнерден келуде. Оған да шүкір, өйткені бұл ауа райы аса қолайсыз болды. Өнімді Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау облыстарына жіберіп жатырмыз. Күні бүгін облыста 32 мың тонна картоп жиналған. Жоспар бойынша 63 мың тонна қоймаға құйылмақ. Өңір қажеттілігін өтеуге ол толық жеткілікті. Ендігі міндет алынған өнімді келер көктемге дейін сақтап, баға қымбатшылығының алдын алу. Жалпы көлемі бүгінгі таңда 33 мың жарым тонна құрап отыр. 53 көкөніс сақтау қоймасы бар. Соңғы 3-4 жылда бір 10-15 сақтау қоймалары салынды. Бұл жерде мемлекет тарапынан да оларға жақсы көмек көрсетіліп отыр. 25%-на дейін кеткен шығынды қайтаратына инвестициялық салымдарды. Сонымен қатар азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде тұрақтандыру қорының орны бөлек. Өткен күзде сатып алынған 1300 тонна картоп баға қымбаттағанда сауда сөрелеріне шығарылған еді. Ал қорға биыл жиналар азық-түлік көлемі таяу уақытта белгілі болмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Павлодар қаласы мен оған қарасты елді мекендерде 150-ден астам әлеуметтік нысанға жылу берілді. Оның ішінде 66 балабақша, 35 мектеп пен 25 аурухана бар. Ендігі кезек көп қабатты үйлерді. Тұрғын үй секторына жылу 25 қыркүйектен бастап беріле бастайды. Алайда қысқа қамданбаған баспаналарда баршылық. Ақмарал Есімханова толықтырады. Қазір пәтер иелерінің кооперативтері дайындық актілерін алып жатыр. Мәселен, бұл 40 жыл бұрын салынған нысан Сақадай сай. Себебі өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша 5 қабатты үйдің инженерлік желілері ауыстырылып, қасбеті мен төбесі жөнделді. Ал тозығы жеткен құралдар металға өткізіліп, аулалары абаттандырылды. Это теплообменник нового поколения. Бағдарлама бойынша 16 миллион теңге бөлінді. Үйді жылыту жүйесі автоматтандырылған режимде жұмыс істейді. Тұрғындар дән риза. Осы қыстан аман шығатынымызға сенімдіміз. Ал бұл көп қабатты үй жылу маусымына дайын емес. Негізгі себептердің қатарында тұрғындардың пәтер иелері кооперативі алдындағы қарызы бар. Бүгінде 180 үй иесі 680 мың теңге берешек. Сондықтан дәнекерлеушілер мен сантехниктер жалақыдан уақытша қағылған. Үй 40 жыл бұрын салынған. Осы уақыт аралығында инженерлік желілер әбден тозды. Барлығын ауыстыру керек. Қазір асығып жөндеп жатырмыз. Мамандар күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Облыс орталығындағы 1300-ге жуық үйдің 700-ге жуығының жылыту маусымына дайындығы түрлі деңгейде. Мамандардың айтуынша, бүгінде 413 көпқабатты баспана дайындық құжаттарын алып үлгерген. Қарызы бар немесе техникалық тұрғыдан дайын емес үйлердің жағдайы жергілікті биліктің басты назарында. Жылу қабылдауға мүлдем дайын емес 62 үй бар. Дайындықтың жоқтығы пәтер иелері кооперативтерінің салғырттығынан туындаған. Облыс орталығындағы жеке тұрғын үй секторындағы жағдай да мәз емес. 3791 нысанның 347-сі ғана дайындық актілерін алған. Павлодар қаласына қарасты елді мекендерде 5 автономды қазандықтан жылытылатын 5 мектеп бар. Бұлар жылына 473 тонна көмір жағады. Бүгінде әлеуметтік нысандардың барлығына қатты отын тасымалданды. Сонымен қатар облыс орталығында пешпен жабдықталған 2300-ден астам жер үй бар. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар. Еліміздің батыс өңіріндегі Ақтау қаласына 55 жыл. Осы датаға арналған мерекелік шара жағалаудағы этнографиялық фестивальден бастау алды. Онда шұбат дайындау, қолөнер бұйымдар көрмесі ұйымдастырылып, ұлттық тағамдарды дайындаудан сайыстар өтті. Көпшілік мұнда маңғыстаулық қолөнер шеберлерінің туындыларымен танысты. Сондай-ақ асық ату, ләңгі тебу, тоғызқұмалақ сияқты ұлттық ойындардан жарыстар ұйымдастырылды. Ал мықтылар кір мен қой көтеріп өз күштерін көрсетті. Фестиваль концерттік бағдарламаға ұласып, отандық эстрада жұлдыздары әннен шашу шашты. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.